Ал 10 жылға сотталған экс-министр Қуандық Бишімбаевқа тиесілі мүліктер мемлекеттің меншігіне өтуде. Солардың бірі Астанадан 25 шақырым жерде орналасқан зәулім коттедж. Нысан сот шешімімен аудан әкімдігіне берілді. Ол енді Қосшы ауылының мәдениет үйі болады. Тәркіленген үйдің қазіргі жай-күйі мен тілшіміз Гүлжайна Өмірбек танысып келді. Бір жылдан аса уақыт бос тұрған экс-министр Қуандық Бишімбаевтың мына зәулім сарайы енді мәдениет үйі болады. Бұған қатысты аудан әкімінің қаулысы 7 қыркүйекте шыққан. Соған сәйкес аумағы 500 шаршы метр болатын алып үйге жөндеу жұмыстары жүргізіліп, ол осы жылдың аяғында қоғамдық орынға айналмақ. Сот 62 миллион теңгеде бағалаған мұна үйде Бишімбаев өзі тұрмаған, тек аңшылыққа ғана шыққанда келіп тұратын болыпты. Мұнда үлкен хол, 3 жатын бөлме, монша және бассейн бар. Әкімдіктің айтуынша, тәркіленген үй олардың балансында ең қымбат нысан болып отыр. Тек ағаштан тұрғызылған бұл үйде 10-нан астам үйірме ашылып, 20-ға жуық адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Вокалистар болады, дәстүрлі әншілер болады, хореография болады. Хореографияны енді біз мынау бассейнді дұрыстап, оны өзгертіп, қайрадан болдарын бәрін қайрадан құйып, хореографический кабинет жасап, айналарын қойып, сөйтінде солай жоспарлап, мақсатымыз сол. Ал қоғам белсенділері болса, жемқор шенеуліктердің дүние мүлкін мемлекет меншігіне өткізгеннен гөрі мұқтаж жандарға таратып беру керек деп санайды. Ақша қайда кетеді, мысалы, конфискацияланған көліктер, пәтерлер қайда кетеді, бәрімізге беймәлім. Немше арнайы бір сайт болу керек. Сайт. Мына жемқорлыққа батып кеткен шенеуніктің мүлігі қазір міне былай жұмыс істеп жатыр халық үшін. Еске сала кетейін, Қуандық Бишімбаев 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол бірқатар адаммен алдын ала келісіп, ірі көлемде бірнеше мәрте пара алды деп айыпталған. Тіпті Қызылордадағы шыны зауытына деп қазынадан бөлінген 1 миллиардтан астам теңгені де жалған фирмалар арқылы қолды қылған. Гүлжайна Өмірбек, Темірлан Нұртаза, Атамекен, Бизнес арнасы.